36-шы сұрақ. 8 адамнан тұратын құрылыс бригадасы пәтердегі ремонтты 15 күнде бітіреді. Осы пәтердегі ремонтты 10 күнде бітіру үшін бригадаға тағы неше жұмысшыны қабылдау қажет? Мына жақта сұрағында қабылдау қажет деп жазылып тұр. Неше адам керек деп жазылмаған, неше тағы қабылдау қажет, осыны табу керекпіз. Қараңыз, егер 8 адам болса осы бригадада, жұмысты 15 күнде олар бітіреді. 15 күн кетеді жұмысқа. Ал егер 10 күнде бітіргісі келсе, неше жұмысшы қажет? Сол сұраққа бірінші жауап беру керекпіз. Егер күндер саны азайған болса, ол дегеніміз жұмыс тезірек орындалады. Неге ол тезірек орындалады? Өйткені адамдар саны, жұмысшылар саны көбейді. Сонда осы бір стрелкасы астына түссе, екіншісі үстіне болса, көрсетсе, ол бізде кері пропорция. Кері пропорцияда біз 8-ді көбейту керекпіз 15-ке, одан кейін 10-ға бөлеміз. Сонда x-тің мәнін табу үшін 8-ді көбейтеміз 15-ке, және бөлеміз 10-ға. Үстінде шығады 120 бөлінген 10, ол 12. 12 адам осындай ремонтты 10 күнде бітіреді. Бірақ 12 ол жауап емес, өйткені сұрақ неше жұмысшыны қабылдау қажет. Қазіргі кезде бізде 8 адам бар, ал осы жұмысты 10 күнде бітіру үшін оған 12 адам қажет. Сонда 12-ден 8-ді азайтамыз, шығады 4 адамды қабылдаймыз. Сонда жауаптардың ішінен 4 санын іздейміз. D жауабында 4 деп жазылып тұр, сонда D ол дұрыс жауап.